Кыргызстанда Ыстыккөл антитеррор 2018 ауқымда әскери жаттығу басталды. Оған арнайы әскери бөлімдер, шабуылдаушы бригадалар мен авиация қатысып жатыр. Осы жаттығу барысында ТМД елдерінің арнайы қызметтері халықаралық терроризм мен экстремизммен бірлесіп күресу қиындықтарын пысықтады. Жаттығудың бірінші кезеңінің сценарий бойынша лаңкестер жолаушы ұшақты басып алып, оның ұшу бағытын өзгертуі тиіс. Кант қаласындағы ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымның әуе базасынан Су-25 үлгісіндегі екі шабуылдаушы ұшақ әуеге көтерілді. Олар лаңкестерді Ыстықкөл әуежайына қонуға мәжбүрледі. Надо понимать, что это... Бұл көз бояушылық емес. Ланкестікке қарсы операциялар кезінде нақты қимылдарды пысықтау екенін түсіну керек. Осы жаттығуға 7 мемлекеттің қарулы күштері қатысып отыр. Кепілдікке алған жолаушылар үшін ланкестер ақша сұрап, шетел асу үшін басқа ұшақ талап етті. Өзге әуе кемесіне ауысуға оларға автобус берілді. Жолда оны ұлттық қауіпсіздік комитеті арнайы бөлімнің сарбаздары тоқтатып, жарты минутқа жедер жетпесте содырлардың көзін жойды. Угроза, исходящая из Афганистана. Ауғанстаннан қауіп төніп тұр. Сол жерде халифат құрып, өз билігін Орталық Азия елдеріне таратып, бүкіл аймақты тұрақсыздандыру қатері бар. Жаттығудың екінші кезеңі Қырғызстан қарулы күштерінің Эдельвейс полигонында өтеді. Онда ТМДға мүше бірнеше елдің арнайы қызметтері әскери тапсырманы орындауы тиіс. Бұл жолы авиация мүмкіндіктерін кеңінен қолдану қарастырылған. Ланкестердің автокөлік керуенін анықтағаннан кейін ұшақтар зымырандар мен бомбаның көмегімен оның көзін құртуға жетті. Бақтоптаева, Бақчырмашев, Хабар 24, Кыргызстан.